Ұлттық сана, ұлттық тәрбие бесік жырымен ертегіден басталады. Ғалымдардың пікірінше, балаға ұйықтар алдында ертегі айтып беру қажет екен. Сонда ол тәрбиелі, батыл, ақыл тыңдайтын, ұқыпты болып өседі. Ал бүгінгі ата-аналар балаларына қандай ертегі оқиды? Тілшіміз айтып берсін. Ерте, ерте, ертеде, ешкі жүні бөртеде, қырғауыл жүні қызыл да, балақ жүні ұзын да. Атақты бір бай бопты, төрт түлігі сай бопты деп басталатын ертегілерді естіп өскен жас балғында арман жоқ шығар. Ертегі кейіпкерлерінің батылдығы, батырлығы тіпті, айлакерлігі де кімді болсын тамсандырмасқа қоймайды. Қазақ фольклорындағы ертеден келе жатқан ертегінің қазіргі таңда арта шегініп қалуына не себеп? Баланы ертегі айтып, кішкентайлардан бесікте жатқан баланы ертегі айтып, ұйықтататын. Сол ертегі айтқанда бала бүйіп, ертегіден ұйықтап қалатын. Кейінен мынау Советтің орыс араласты ма, әйтеуі орыстың заңы болды ма, кейінен бұл ұмытылып кетті. Енді көтеріліп келеді бұл. Мысалы енді көтеріліп келеді. Ертегі айтқан бала, бұл тәрбиелі тәртіпті түсінігі бар бала болады. Ертегіні тыңдаған бала. Ата-анасын сыйлау білетін бала болады. Ата-анасын құрметтеу білетін бала болады. Ертегі деген бұл ата-бабамыздан қалған үлгісі. Ата-бабамыздан қалған үлгі бұл. Осындай даналар мен даралар тыңдап өскен ертегілерді бүгінгі жастар қаншалықты білет? Ертегі оқитын балалардың қарасы неге аз? Әлде ертегі оқи алатын, арды ойлайтын аналардың қатары сиреген бе? Балғындардан Аяз би мен Тазша баланың кім екендігін сұрап білмеймін деген жауап алсаңыз, таң қалмаңыз, себебі бұрынағы ертегі батырлардың орнын бүгінде Спанчебоб пен Бэтмендер басқан. Біздің бүгінгі ертегілер әлеміне 6 жасар Алпамыс пен Керқұлатты Кендебай сынды өміршең тұлғалар керек. Ақиқатында заманауи ертегілер жазылмай жатқан жоқ, жазылып жатыр, бірақ ешқайсысы өзінің өміршеңдігін сақтай алмай отыр. Себебі қазіргі қазақы ертегілердің мәні мен мазмұны қадымнан қалған құндылықтарымыздан жырақ жатыр. Біріншіден жадыға жатталмайды, екіншіден мәтіндері де мәнсіз. Осыдан барып алтын сақа мен ер төстіктен басқа ештеңе таппаймыз. 5-6 жастағы балаларға, 3-4 жастағы балаларға өте осы ертегілердің мысалға ертарғынды алады, мысалға, например, баяғы біздің өзімізде оған алдар көсер. Көп ертегілерді бізде, үш жердегі бар ертегілерді бізде өтімді. Ағылшын тілінде, үш тілде алатын ертегілер бар бізде, үш тілдің ертегілерін алады көбінесе. Қаладағы кітап дүкендерін аралап, ертегі кітаптарын іздеп көрген болатынмын. Байқағанымдай сөреде самсап тұрған кітаптардың көбісі аудармалар. Мәселен, Бауырсақ, Қызыл телпек, Алтын жұмыртқа атты орыс ертегілері бірден көзге ұрады. Сондай ақ Сұлу қыз бен құбыжық, Аладдиннің сиқырлы шамы атты заманауи мультфильмдерді де кітап етіп жасап қойған. Балдырған баланың санасын ертегі қалыптастырады, ал өміршеңдікпен өрілген қазақ ертегілері бала қиялына қанат бітіреді. Қорытындылай келе 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні қазақ ертегілерін тыңдап өскен баланың жаны таза, көңілі кең келеді. Сұлушаш Мадиярова, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.